Карантин талабын бұзғандар жазаланып жатса да талапты ескермей жүргендер әлі жетерлік. Оған бүгін Елорданы аралап көрген біздің тілшіміз де куә болды. Көпшілік қауіпсіздік сақтап үйлеріне отырғанда еш себепсіз сыртта жүргендер өз әрекетін қалай түсіндіреді? Амангелді Сейітхан айтады. Бүгін Елордада қауіптің бәрі сейіліп, қалыпты өмір қайта оралған ба деп қалдық. Өйткені 3-4 ауланы аралағанда көргеніміз мынау: алаңсыз, тіпті маскасыз жүрген ойын балалары. Бірі велосипедпен қыдырып жүр. Себебі ойын құмарларды үйде отырғызу ата-анаға да оңай емес. Балаларды үйде ұстау қиын, хотя бы ауа жұтсын деп кішкене маска бәрін кигізіп шықтық. Иә, балалар індет вирус дегенді жете түсіне бермейді, бірақ оған ата-ана жауапты. Дегенмен кейгісілер жағдайға бейжай қарап, кейде ақпаратты да тексере бермейтін сияқты. Ойнап жүрсіз бе балаңызды? Бір сағатқа рұқсат берді деп отыр ғой. Кім айтты рұқсат берді? Халық айтып отыр. Балаларды қоя беріңізші, күн шуақта қаланың қақ ортасында демалып отырған азаматтардың айтқаны тіпті қызық. Енді адамдар енді көрінбейсің бе, жұрттар жүріп отырған бәрін қамап тастайсың ба үйге, айналайын. Ерсілі қарсылы жүргендер көп, ал қалалық полиция олардың бәрін тексеру үшін үзіліссіз жұмыс істеп жатыр. Олардың мәліметінше Елордада карантин басталғалы 2000-нен астам азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Олардың 200-ге жуығы уақытша қамауға алынса, 1500-ге жуығына айыппұл салынған. Ал 500-ге жуық адамға ескерту жасалса, 65 азаматтың ісі сотқа кеткен. Сондай-ақ тәртіп бұзған 800-ден астам көлік айып тұрағына тоғытылыпты. Бізге 102 желісіне келіп түсетін қоңыраулар көбейіп жатыр. Соған байланысты Нұр-Сұлтан қаласының полиция департаменті күшейтілген режимде жұмысын жүргізуде. Қалада карантин мамырға дейін созылды, бірақ көпшілік оны да білмейтін секілді. Енді бұл қаншаға дейін жалғасады екен білмейсіздер ғой, иә? Індеттің қашан беті қайтатынын әзір ешкім білмейді. Бірақ әлем ғалымдары әркім жауапкершілікпен қарағанда ғана дертті тезірек жеңуге болатынын ескертіп ақ жатыр. Ал синоптиктердің мәліметінше алдағы күндері ауа райы тағы да жылайды. Ол кезде ойын баласын үйде ұстау мүлдем қиын болуы мүмкін. Бірақ қатерлі індеттің азабын тартқаннан гөрі үйде отырған әлдеқайда абзал екен естен шығармаған жөн. Амангелді Сейітхан, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.